Ақсай қаласының қоқыстың ордасына айналған ақпарат құралдары арқылы ел ішіне тез жайылды. Тұрмыстық қалдықтардың арасында қалған тұрғындар амалсыздан әлеуметтік желі арқылы облыс әкімінен жәрдем сұраған. Ақсайлықтардың жағдайымен аяқтай барып таныспақ болған облыс әкімі Ескалиев Бөрлі ауданына жасаған жұмыс сапары барысында қоқыс шығару мәселесінде неліктен кемшілік кеткенін сұрап, салаға жауапты мамандар мәліметіне құлақ асты. Аудандық атқамінерлер 1986 жылы іске қосылған полигонның 99%-ға лық толы екендігін жеткізді. Аумақ қорғалмағандықтан оның қанша шақырымға шашылып жатқандығын айтуда қиын. Құжат жүзінде қоқыс аумағы 19 гектарға жайылған және экологиялық талаптарға да сәйкес келмейді. Жаңасын салу үшін бір жылдан бері жобалық сметалық құжат жасақталып жатыр десек те, полигонның қай жерде орналасатындығы белгісіз болғандықтан сараптама берілмей отыр. Экспертиза кіргізу үшін жерді рәсімдеп жатырмыз 40 гектарды. Ориентировочная стоимость по 2 миллиард теңге. Мамандар уәжін тыңдаған облыс әкімі мәселені созбалаңға салмай 1 қазанға дейін түбегейлі шешуді тапсырды. Қоқысты жинауға мемлекеттік жекеменшік әріптестігі аясында жауапты компанияны тауып, ол 5 жылға дейін жөнді жұмыс жасауы керектігін айтты. Он был уверен, что 5 лет спокойно будет работать. Компания алдағы 5 жылда тұрақты жұмыс жасауы керек. Тарифтерді бекітіп, біздер оған жұмыс үшін ақшаны жинап беруге көмектесуіміз керек. Компания тиісті техникасын түгендеп, кадрларды алып, жиналған қоқысты алып тастап, қызмет жасайтын болады. Сондай-ақ облыс әкімі ауданға жасаған жұмыс сапары барысында мұнай мен газ саласында қызмет жасайтын компания өкілдерімен де жүздесті. Кездесу барысында сөз алған аймақ басшысы шетелдік жұмысшыларды жұмысқа қабылдауға байланысты заңға өзгерістер енгізілгендігін ескертті. Мәселен, 3-ші санаттағы қызметке шетелдік мамандарды шақыртып қабылдауға квота азайса, 4-ші санаттағы жұмысқа бұрынғыдай жол бекелерді тартуға түбегейлі тыйым салынады. Ажар Хамитова, Айбулат Жағыппар, Рустам Джумашев, ТДК «Грек» телеарнасы.